тамаша пас, және Ислам Чесноков соққы, гол! Есеп өзгерді, қадырмен дағайын, Қазақстан кубогының финалында Ислам Чесноков гол салды, есеп 0-1. Костанайлық команда алға шықты. Барша костанайлықтар тойлатуда мінекей жалауларын желбіретіп, Милич Чурчичтің командасы гол салды және дер кезінде футболшыны алмастырған екен байқадыңыздар. Алаңға алмасып шыға салған Ислам Чесноков әріптесі Игорь Ивановичтен ғаламат пас алып, жойқын соққы бақытады және доп Бекхан Шайзаданың аяғының қасынан өте шықты. Есеп ашылды мінекей. Қазақстан ұлттық құрама командасына алынып жүрген биыл Еврокубокте керемет көзге түскен Ислам Чесноков осылайша есеп ашты мінекей. Ну что же, феноменальный выход полузащитника сборной Казахстана, и костанайцы в счете повели. Быть может, как раз-таки это для Ордабасы станет криптонитом, а может и нет. Милич Чурчич, только я недавно рассуждал об вот этом ожидании финала для костанайцев после их серии. Прекрасно отыгрались там Ауро, Мбоджи, которым до этого момента не было претензий абсолютно. Но здесь в большей мере, наверное, Мбоджи, да, проспал партнер. Ну, Иванович, большой молодец, очень хорошо отдал. Ну и подключение Ислама Чеснокова, Ордабасы, Тобол 0-1. Это тамаш.